саламатсыздарба құрметті студенттер, бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы термодинамиканың бірінші бастамасы. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар, бірінші сұрақ, термодинамиканың зерттеу пәні, термодинамиканың негізгі заңдары, энергия түрлендірумен өтетін құбылыстарды тәжірибелік қорытындылау нәтижесі, күй функциялары. Екінші сұрақ, термодинамиканың нольдік бастамасы – температура. Үшінші сұрақ – термодинамиканың бірінші бастамасы және оның физикалық мәні. Термодинамиканың бірінші бастамасының бірінші текті мәңгілік қозғалтқышы сауға тыйым салуы. Төртінші сұрақ – ішкі энергия – күй функциясы. Термодинамикада жұмыс және жылу ішкі энергияның өзгеру түрлері. Тепе-теңдік күйлердегі, жүйелердегі және жүйелердің тепе-теңдік күйге өтуіндегі жылулық қозғалыстың заңдылықтары термодинамиканың зерттеу пәні болады. Термодинамиканың алғашқыда басты мақсаты жылулық қозғалтқыштарды жетілдіруінің теориясын жасау және жылу мен механикалық жұмыстың өзара айналуының проблемаларын шешу болды. Алайда термодинамика заңдары материяның басқа қасиеттерін зерттегенде, қисапсыз молекулалардан құралған күрделі жүйелер туралы көп мәліметтерді алуға мүмкіндік береді. Мысалы, айтатын болсақ, жүйелердің физика-химиялық қасиеттері және маңызды өмірлік процестеріне температура, қысым және құрамның әсерін тексеруге термодинамиканың заңдары қолданылады. Термодинамиканың әдістері заттың қасиеттерін және жылудың немесе энергияның айналу процестерін зерттегенде заттың атомдық молекулалық құрылымы туралы модельді көзқарастарға сүйенбейді және құрылымдық элементтері туралы мәліметтерді талап етпейді. Энергия түрленуімен өтетін құбылыстар мен процестердің қасиеттері туралы тәжірибелерден табылған мәліметтерді қорытындылау нәтижесі бойынша термодинамиканың негізгі заңдары тұжырымдалады. Қисапсыз молекулалардан құралған күрделі жүйелер туралы мәліметті тек қана төрттен артық емес негізгі заңдары арқылы таңқаларлық көптеген математикалық формулаларды құрастырып алуға болады. Термодинамиканың тағы да бір артықшылығы оның қорытындылары қарастырылып отырған жүйенің өзгешелігіне тәуелді емес. Термодинамика тепе-теңдік және теңдіксіз күйлердегі заттарды зерттейді. Жүйелердің термодинамикалық бейнелеуінің негізінде тепе-теңдік концепциясы жатыр. Біз тепе-теңдік термодинамиканы қарастырамыз. Тепе-теңдік термодинамикасы жүйені тыныштық күйінде бейнелейді, оны көрнекі түрде былай сипаттауға болады. Осында және қазір ол жүйенің бұрынғы жайтын және алғашқы күйден соңғы күйге өту жолын ескермейді. Термодинамикалық жүйенің күйін тәуелсіз макроскоптық параметрлер жиынтығы анықтайды. Олар температура, қысым, тығыздық, масса, химиялық құрамы және тағы басқа. Заттың өлшенетін қасиеттерін сипаттайды. Оны күй функциялары немесе күй параметрлері деп атайды. Бұл параметрлер термодинамикалық жүйенің күйін кеңістіктің белгілі көлемінде және белгілі уақытында, яғни қазір және осында бір күйден екінші күйге өтуінің жолына тәуелсіз анықталады. Температура деген ұғым кез келген термодинамикалық жүйенің өзіне тән қасиеті. Ол термодинамикада нольдік заңы немесе нольдік бастамасы бойынша анықталады. Жүйенің жылулық тепе-теңдігі температура деген күй функциясының барлық нүктелеріндегі теңдігімен сипатталады. Осыдан тепе-теңдіктегі жүйенің күйі оның ішкі жағдайын сипаттайтын температура деген Т параметр бойынша анықталады. Т параметрдің мәні
әртүрлі тепе-теңдік жүйелердің жылулық түйісуінде энергиямен алмасу нәтижесінде теңеледі. Және олардың барлығында бірдей болады. Тепе-теңдік жүйенің күйін сипаттайтын ерекше күй функциясы. Температураны кіргізетін жоғарыдағы ереже термодинамиканың нольдік заңы немесе нольдік бастамасы деп аталады. 19-шы ғасырдың ортасында жылу мен жұмыстың эквиваленттігі тағайындалды. Сонымен энергияның бөлінуінің түрлері анықталды. Осы тәжірибелер нәтижелерін Майер мен Гельмгольц жалпылап былай тұжырымдады. Барлық макроскоптық жүйелер тұрақты энергия мөлшеріне ие болады, және энергияның бір түрден екіншіге өтуі мүмкін. Жүйенің энергиясының мөлшері тек оның сыртқы ортаға берілу, немесе одан алыну нәтижесінде өзгереді. Осы тұжырым термодинамикада оның бірінші заңының негізгі мағынасын белгілейді. Энергияның сақталу заңы бойынша жүйенің істейтін жұмысы оған берілген жылу мөлшері мен ішкі энергиясының өзгеруінің айырымына тең болады. Яғни dA тең dQ минус dU. Бұдан dQ-ді табатын болсақ, бұл өрнекті dQ тең dU плюс dA түрінде жазуға болады. Механикалық және жылулық энергияларына қатысты энергияның сақталу заңы осы өрнекпен анықталады. Бұл теңдеу табиғаттың ең маңызды заңын тұжырымдайды. Осы сақталу заңы термодинамиканың бірінші заңы немесе бірінші бастамасы деп аталады. Енді жаңа термодинамиканың бірінші бастамасында біз қолданған дау бұл ішкі энергияның өзгерісі. Енді ішкі энергияны есептеу үшін біз идеал газдың молекуласының орташа энергиясы былай анықталатындығын білеміз. МВ квадрат бөлінген 2, 2-тен 3 қаты. Мұндағы В квадрат орташа квадраттық жылдамдық, ал К дегеніміз бұл Больцман тұрақтысы, Т температура. Егер газ N молекуладан құралса, онда олардың жалпы ішкі энергиясы келесі теңдеумен анықталады. Яғни өрнектің екі жағына да N-ді көбейтеміз. Ал 1 моль газ үшін өрнектің түрі былай жазылады. 2-ден 3 NA КТ тең 2-ден 3 РТ. Өйткені N Авогадро дегеніміз 1 моль газдағы молекулалар санын береді. Және К R универсал газ тұрақтысының N Авогадроға қатынасына тең екендігін ескерсек, NA көбейтілген қанның орнына біз R универсал газ тұрақтысын енгіземіз. Осы өрнекпен анықталатын энергияны идеал газдың ішкі энергиясы деп атайды. Егер газ 1 мольден артық зат мөлшері үшін жазатын болсақ өрнекті, онда 2-ден 3 M бөлінген малярлық масса RT деген өрнекпен анықталады. Идеал газдың белгілі массасының ішкі энергиясы жоғарыдағы өрнектер бойынша тек температураға тәуелді. Ішкі энергия тек жүйенің күйіне тәуелді. Олай болса, оны күй функциясы деп атаймыз. Оның өзгерісі дене бір күйден екінші күйге өткен аралықтағы күйлерге тәуелсіз, тек қана бастапқы және оның соңғы күйіне ғана тәуелді. Яғни дельта у тең бірінден екінші күйге өткен кездегі интеграл ду-ға тең шекті мәндерін қоятын болсақ, у 2 минус у 1-ге тең болады. Енді жылуға келет, термодинамикалық жылуға келетін болсақ, жалпы жылу алмасу кезінде берілген немесе алынған энергия мөлшерін жылу мөлшері деп атайды. Жылу алмасу кезінде сонымен қатар жұмыс істеледі. Бірақ бұл жұмысты ретті қозғалыстағы макроскоптық денелер істемейді, олардың құрамындағы хаосты қозғалыстағы микробөлшектер істейді. Осы айтылғандардан жүйенің энергиясы тек қана жылу алмасу кезінде өзгерсе, онда Q dU-ға тең болады, яғни Q
жылу мөлшері жүйенің жылу алмасу кезіндегі энергиясының өзгерісінің өлшеуіші болып табылады. 18-ші ғасырдың 50-ші жылдарында көптеген тәжірибелер нәтижесінде жылу мен энергия эквивалентті екендігін Джоуль дәлелдеген. Ол 1 килокалория жылу мөлшерінің қыздыру қабілеті тура сондай белгілі мөлшерде жұмыстың істелуін талап ететіндігін дәлелдеген. Содан бұл жұмыс мынаған тең. 1 килокалория 4186,8 джоульға тең болады. Ал 1 килограмм суды атмосфералық қысымда 1 кельвинге қыздыру немесе суыту үшін берілетін немесе алынатын жылу мөлшерін 1 килокалория деп атайды. Енді келесі термодинамикалық процесс кезіндегі жұмысты есептейтін болса, біз төменде суретте көрсетілгендей қарапайым поршенді қарастырамыз. Поршеннің астында газ бар деп есептейтін болса, онда поршен жоғары көтерілген кезде біздің поршен астындағы көлем dx-қа жоғарылайды поршен. Олай болса, поршеннің ауданын S деп алатын болса, ол S dx көлемге ұлғаяды. Енді біз бұл кездегі поршенді dx-қа жылжыту үшін жасалған жұмысты анықтайтын болса, біз жалпы механикадан білеміз, dA жұмыс деп отырғанымыз F dx-қа тең болады. Осы жерде бізде поршеннің түсіретін күші қысым мен ауданның көбейтінісіне тең екендігін ескеретін болса, жұмыс PS dx-қа тең болады. Ал осы жердегі S dx деп отырғанымыз, ол dv-ны береді, олай болса жұмыс P dv-ға тең болады. Ал егер осы жерде поршень керісінше төмен қарай қозғалатын болса, немесе dx-қа сығылатын болса, онда dA жұмыс минус P dv-ға тең болады. Ал егер дене бір күйден екінші күйге өтсе, онда істелетін А жұмыс теңдеуді интегралдау арқылы табылады. Яғни А тең интеграл бірден екіге өткен кездегі dA, ал ол өз кезегінде P dv-ға тең болады. Бұл интегралды график бойынша анықтауға болады. Яғни төмендегі екінші суретті қарайтын болсаңыз, P тең F от P қисығында дененің күйі нүктелермен белгіленеді. Егер P тең F от P тәуелділік бірден екінші нүктеге A арқылы өткен кезде, яғни 1, A, 2 қисықпен кескінделсе, онда интегралдың графиктік түрі бірден екіге өткен кездегі интеграл P dv-ға тең болады. Осы қисықтың астындағы штрихталған ауданға тең болады жұмыс. Ал жалпы жұмыс деп отырғанымыз бұл процестің функциясы. Ол газдың сығылу және ұлғаю шарттарын көрсеткенде ғана анықталады. Енді бүгінгі бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ – термодинамика нені зерттейді? Екінші сұрақ – термодинамикалық жүйенің күйін қандай параметрлер анықтайды? Үшінші сұрақ – термодинамиканың бірінші бастамасын тұжырымдаңыз. Төртінші сұрақ – ішкі энергия қандай формуламен анықталады? 5-ші сұрақ. Жұмыс қандай жағдайда анықталады? Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.